жанмын ба? Дауылда да жаңбырда тұра алмайтын тағдырға қарсы оңай. Сан жылда жалғызсырап қалдым ба? Не тұрса да алдымда қамқорың алшы. Құдай түңілді біткен күн, жанымды жеді өкпе мұң. Алдан күтер ме менің толған көктемім? Тәңірім тыңдашы, тізімімді шыңдашы. Жаралы жаным, өтінемін санбашы. Роза, сен мықты бол. Бұл қаралы хабар шалғардың мезгілсіз өмірден озғаны бәрімізді есеңгіретіп жіберді. Шалқар тек менің әріптесім емес, ол менің жақын досым болды. Арамызда жоқ екеніне әлі сене алмаймын. Шалқар деген жаны терең зиялы адам болды. Ол бәрімізге маған үлгі болды. Жұмыс болған кезде түсініспеушіліктер болған шығар. Бірақ мен оны әрқашанда талантты композитор деп санадым. Ғұмырының бәрін шығармашылық деп өтті. Қысқа ғұмырын музыкаға арнады. Орын толмас қазы. Роза, өзіңе бекем бол. Қандай көмек керек болса да айт.
Сәлеметсіз. Сәлеметсіз. Басшыларыңыз шақырмыш. Иә, мен тыңдап тұрмын. Осы мейрамхананың бұрынғы басшысы қайда екен білмейсіз бе? Жоқ, білмейміз. Ол кісі бізге сатты, содан соң онымен байланыс үзілді. Біздің мейрамхананың ол бандитке енді қатысы жоқ. Егер тапсырыс берем десеңіз, администратор Қылмыстық топтың негізін қалаушы Сәкен Әймбетовке халықаралық іздеу жарияланды. Аталмыш азамат Мұхтар Оспановтың өліміне күдікті ретінде қаралуда. Рауза, сен уақытша демалса отыр. Саған соны айтуға шақырған едім. Жалпы, жағдайың қалай? Өзімді өткен мен бүгіннің ортасына қалып қойған сияқты сезім жүрмін. Ары қарай не істейтінімді де білмеймін. Менен бір көмек керек болса қысылмай айт. Қолдан келгенше көмек қыл. Ризамын.
білесіз бе, бұл Әмірова Рауза ма екен? Иә, мен тыңдап тұрмын. Сізге банктен хабарласып тұрмын. Сіздің жұбайыңыз Шалқар, біздің банктен үйін кепілдікке қойып, несие алған. Иә, мен оны білем. Бірақ ол бәрін жапқан. Өкінішке орай, ол жаппаған. Сіз оның заңды жұбайы ретінде бар шығынды өз мойныңызға аласыз. Яғни, несие де сіздің атыңызға өтеді. Өтелмеген жағдайда үйіңіз аукциондық сатылымға шығарылады. Кешіріңіз, сіз мен біреумен шатастырып тұрған сияқтысыз. Күйеуім бәрін төледім деп айтқан. Мен бәрін тексердім. Осы уақытқа дейін ешқандай да төлемақы жасалынбаған. Маған кішкене уақыт бересіздер ме? Менде қазір ондай ақша жоқ. Мен бәрін төлеймін. Бізде бұндай жеңілдік қарастырылмаған, бірақ мен бір мәнісін табуға тырысайын. Сау болыңыз. Сау болыңыз. Рауза, айтпасам болмайды. Бірақ Шалқар сендердің ақшаларын түгелдей алып қойған. Ал мен өз ақшамды жаңа жобаға салып жатырмын. Сондықтан ол табыс әкелмейінше мен саған көмекті салмайды. Енді не істесем екен? Басқа баратын ешкім жоқ. Айтпақшы, өткендегі мен ұсынсып ше. Ол жайлы ойландың ба? Жеке концертін өткізіп жіберейік. Құдай қаласа, ол концерттен көп ақша түсу керек. Сонымен кредит аласың. Халықтың көңілінен шыға алмасам үшін. Рауза, мен саған сенемін. Сен қолыңнан бәрі келеді. Рауза, начинаешь с точки, уверенно. Шаг, шаг, ручка пошла, глаза закрыла. Больше. Четыре. Вперед. Шагай. Рауза, все нормально. Шаг, села, ручки взяла, выросла и прогнулась, завела руки немного. Алло. Сәлеметсіз бе, Рауза. Тағы да банктен мазалап тұрмыз. Сіздің уақытты ұзарту туралы өтінішіңіз қабылданбады. Сізге тез арада банкке келу керек. Мен қазір бара алмаймын, жұмыстарым бар. Кішкене күте тұрасыздар ма? Бәрін төлеймін. Кез келген жағдайда да сізге банкке келу керек. Күтеміз. Жарайды, сау болыңыз. Раз, два. Прогнулась. Больше. Нет. Что случилось? Мне сегодня не нравишься. Иди отдыхай. Хорошо. Рауза, не болды саған? Бір жең алып тұр ма? Соңғы кездері мазам болмай жүр. Қызық екен. Мүмкін дәріге шақырайын. Жоқ, өзім барған дұрыс болады.
Жарайды, жүр, мен сен жетіп салайын өзім. Жарайды. Аяғың ауыр екенін білмеген сияқтысың ғой. Тосын сый болды ма? Иә. Yeah. Шыңың ауырғанына көп болды ма? 8 апталық жүктілік. Иә, yeah, 2 аптадай болды. Бірақ осылай қатты енді ауырып тұр. Түсінікті. Анализ нәтижелер бойынша сенің иммунитетің түсіп кеткен. Және гормоналды өзгерістер бар. Ол не деген сөз? Жағдай мәз емес, Роза. Тағы да анализдер тапсыру керек. Бірінші балаңның түскенін ескерсек, саған өзіңе күтім қажет. Не істеуім керек? Қазір ауруханаға жатқызамыз. Сосын емшара қабылдап, толықтай тыныштықта демалуым керек болады. Түсіндім. Роза, тоқташы, қалай концерт болмайды дейсің? Концертті өткізуге мүмкін емес, түсінесің ба? Сахранеге жатуым керек. Енді баламнан айырылғым келмейді. Дәрігермен сөйлесем, мүмкін бір дәрілер жазып беретін шығар. Жоқ. Дәрігер рұқсат берсе де мен сахнаға шықпаймын. Неге? Сонда мұның бәрі маған керек пе? Роза, бұл сенің өмірің, түсінесің бе? Сенің карьерің. Маған қазір баламның өмірі маңызды. Бір рет жасаған қателікті екінші рет жасағым келмейді. Қараспан, төндіре бермеш. Менің ойымша сенің шамаң бәріне жетеді. Концертте жақсы өтеді, Құдай қаласа балаңда дені сау болып дүниеге келеді. Жоқ, Ринат. Мен солай шештім, шешімді өзгерткім келмейді. Сен неге дәл қазір тек өзіңді ғана ойлап тұрсың? Ал мен не істеймін сонда? Мен бұл концерт үшін қаншама ақша қарыз қалдым. Оны қалай қайтарамын? Айтшы. Ринат, басқа амалым жоқ. Түсінші мені. Рауза, асықпай ойланшы, жарай ма? Егер сен бұл концерттен бас тартсаң, карьеріңмен қоштаса бер. Ешкім бұл жұмыс істемейді, жұмыс істегісі де келмейді. Тіпті мен де сенен бас тартам. Түсінесің ба? Маған қазір баламның өмірі маңызды. Мен бәріне дайынмын. Айтуға оңай. Сен қазір солай ойлап тұрсың. Ал ертең не болады? Балаң туралы ойладың ба? Шоу бизнестен бір рет кетсең, ешкім сені екінші рет қабылдамайды. Әніңді де айта алмайсың. Ән айту қабілетімді мені ешкім тартып алмайды. Рауза, сен мен мүлдем түсінбедің. Сен мен түсінбедің. Мен үшін қандай концерттік залда кім үшін ән айту маңызды емес. Түсінші мен. Рауза, мен сенен бұндайды күтпедім. Қайырлы таң. Қалың қалай, жақсысың ба? Жақсы. Анализдерің бәрі жақсы екен. Енді сені босандыруға дайындаймыз. Дайынсың ғой? Иә. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз ба? Жарайды, мен сендерді қыдырайын. Жақсы. Сәлем. Қалың қалай? Жақсы. Жақсысың ба? Жеміс жидек және тамақ алып келдім. Саған және бөпеңе. Рахмет, арай. Қошу. Ал, не қып тұрмыз? Баланы кім алады? Рауза, қызың болу берік болсын. Рахмет. Үй жұм. Ұйықтап жатыр өзі. А, мынау сізге. Рахмет көп көп. Маған? Рахмет. Ал жаным, Роза. Тағы да құттықтаймын. Өзіңе жақсы қарай, айналайын. Жақсы ма? Жарайды. Сау болыңыз. Сау. Есімін кім қоясын? Білмеймін, әлі ойланбадым. Сендерге үлкен рахмет. Осынша уақыт менің қасымда болып, мені қолдадыңдар. Қызымның кіндік шешесі мен әке сендер болғандарын қалаймын. Әрине. Әрине. Ау, жаным. Қолдарын қара. Абайла, асықпаңдар. Mm-mm.
Бірақ бұл менің заттарым ғой, қайда алып бара жатсыздар? Мен білмеймін, шығарды, шығарып жатырмын. Не болып жатыр? Өзің де түсінбедің, ұсташ. Барып біліп келейін. Бірге барайын ба? Жоқ, сен осында бол. Абайла. Не болды, түсінбедің? Құжаттардың барлығы реттелді. Құттықтаймын. Енді сіздер пәтердің заңды иесісіздер. Қош келдіңіздер. Пәтеріңіз жақсы? Түсінбедім. Сәлеметсіз. Мұнда не болып жатыр? Мен пәтермен не үшін рұқсатсыз кіресіздер? Бұл кісілер пәтердің жаңа иелері. Сіздің пәтеріңіз сатылды. Мен сіздерге кішкене күте тұрыңыздар деп айттым ғой. Бұл банктің шешімі. Басқа амал жоқ. Біз сізге ескертейін деп хабарластық. Бірақ бізді хабарсыз кеттіңіз. Мен ауруханада болдым. Өкінішті. Біз ештеңе істей алмаймыз. Жеке заттарыңызды салып қойдық, алып кетсеңіз болады. Кімдер екен білдің бе? Мен білдім, неге шығарып тастаған? Шалқардың кредитін жаба алма дедім. Енді сол үшін банк тартып алды. Міне. Енді бұл үйдің басқа иесі бар. Мәссаған. Шалқар қатырыпты. Ештеңе етпейді. Бәрі жақсы болады. Біз бір амалын табамыз. Я? Я, әрине. Әзірге біздің үйге жүрдіңдер. Я, Рауза, шынымен де. Біздің үйге жүрсеңші. Біздің үй кең емес әрине, бірақ көмектесе бәрі сияқты. Я. Қызымыз екемізге пәтер жалдағанымыз дұрыс. Рауза, пәтеріңіз біздің үй тұрғанда. Одан да сендер маған пәтер табуға көмектесіңдер. Енді сен не тұрыс? Уақыт жоғалтпақ жүріңдер. Айя. Мына пәтерді тазасты. Төлей ме? Ең бастысы пәтер ақыны уақытылы төлей. Жақсы, сау бол. Сау болыңыз. Жанымда бірнеше күн қалып көмектессем жақсы болатын еді. Қарай, қойшы. Уайымдамашы, бәрі жақсы. Біздің мүмкін үйде тұра бересің. Қарай, сен маған онсыз көп жақсылық жасадың. Бар, сен ұрауын күтіп жатыр. Күте берсін, не өпті? Есінен, біздің есінен. Қарай, бара қой. Бара ғой. Жүрет, жақсы. Нанын көскелеу керек, нанында қосып. Ой, Рауза, қалың қалай? Сәлеметсіз бе, сәлеметсіз бе. Жақсы, сүйтіңіз, қабарласыңыз. Жұмысқа қабылдағаныңызға рахмет. Оқасы жоқ. Сендей жұртқа танымал әншілерге әрқашан орын табылады ғой. Рахмет. Қалың қалай? Жақсы. Қандай жаңалықтар? Жақында сәбиелі болдым. Ой, тамаша. Тамаша жаңалық. Бауы берік болсын. Рахмет. Енді мұғалімдердің айлықтары кішкене төмен, білесің ғой. Иә. Yeah. Солай. Іштен етпейді. Ең басты жұмысым бар. Тамаша. Онда жұмысыңа сәттілік тілеймін. Жақсы. Сау бол. Сау болыңыз. Ерекше болу керек.
Мадияр, сенің әрекетің өте жақсы. Бірақ әлде де істену керек. Түсіндім, апай. Бүгінге болсын. Бара ғой. Рахмет, апай, сау болыңыз. Математика сабағы ұнамайды. Бүгін екі көп тапсырма берді. Ондай екі барып, не саған көмектесе? Және аудар тесе береді. Бір күні жыныма тесе, ондық пен бастарына бір беріп жіберемін. Ол не дегенің қызым? Мәт болады. Мүмкін олар сен жақсы көргендіктен ойнайтын шығар. Сонда жақсы көрем деп неге тасалмайды? Не деп деседі олар саған? Сакура деген ат жоқ, сен басқа планетадан келгенсің дейді. Олар сенің атын мағынасын білмейді, қызым. Сакура деген көктемде әдемі бұл гүлдейтін ағаштан ат. Сен де сол ағаш сияқты әдемісің, сұлысың. Солай ма? Иә. Ендеше Сакура деген атым да ерекше, өзім де әдемім, иә? Иә, жақсы. Анашым, арайда тедем асса қонаққа келе ме? Келу керек. Өткендегі де торт әкелсе ғой, иә? Егер алып келмесе, сұрап жүрме, ұят болады. Жарайды, анашым. Жақында айыл қалғанда саған сүйікті тортымды алып беремін. Жарай ма? Солай ма? Иә. Мен сізді жақсы көремін, анашым. Мен де. Келмейді. Сен тағы бастадың ба? Білім алу керек, қызым. Оқымасаң, ертең жұмысқа кіре алмай қаласың. Одан да сізбен бірге жұмысқа барайын да? Қой, қызым. Оқудан қалға болмайды. Ну, өтініш. Болмайды. Бірақ мен саған уәде беремін. Демалыс күндер екеуміз бірге боламыз. Қыдырамыз, ойнаймыз. Шын ба? Иә. Шын. Түр кеттік. Оның мектепке бармайын деген әңгімеңді есті шығуын. Көре ма? Әрі. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіндер. Сіз бізге келіп тұрсыз ба? Әрине, енді күнге келем. Пәтердің ақшасын жайлы ма? Иә. Бізде қазір ақшалай қиындық болып тұр еді. Кішкене күте тұрасыз ба? Айналайын-ау, мен и так сені жалғыз бастаны ретінде кешірмен қарап жүрмін. Басқалар квартираның ақшасын көтеріп жатыр, ал мен көтерген жоқпын. Өтініш, тағы кішкене уақыт бере тұрыңыз. Төлейм, бәрін төлейм. Жақсы, бірақ кешіктірме. Иә, рахмет үлкен сізге. Сау болыңыз. Осымен сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар. Сау болыңыз. Сәлеметсіз бе. Жақсы, сау болыңдар. Сәлеметсіз бе. Сәлем. Не болып қалды? Оны мен сенен сұрайын дегем.
түсінбедім. Соңғы кезде ішімдікке салынып жүр дейді. Енді қайталанбайды, кешірім сұраймын. Рауза, бұл білім ордасы. Енді қайталанса, басқаша сөйлесеміз. Түсіндің бе? Рауза, не болды саған? Оның дұрыс емес. Ойлан. Арай, несіне арай болдым? Ода тұрған не бар? Кіндік қызымнан несіне ем? Рахмет, арай бәке. Ас болсын. Шашпай же, е? Қалайсың, Роза? Жақсы. Өзің қалайсың? Жақсы. Сен соңғы кезде өзгеріп жүрсің ғой. Не болған саған? Қайта өзгерсін. Керісінше бәрі баяғыдай. Қаным сол тейін, жалдағаным осы пәдер. Мен оны айтып отырған жоқпын ғой. Сенің әншілік карьераңды айтам. Қайдағы карьера? Сол жақта мен біреу күтіп жатыр дейсің бе? Ол түгіл қызымның да әнші болғанын қаламаймын. Неге? Өнер жолы қиын жол. Ертең мен сияқты қиналып жүремін деп қорқамын. Егер оның жолы сол болса, сен қалайсың ба, қаламайсың ба оған қарамайды. Сен бөле ол әкесінен тартқан. Ол біреуді ренжітпесе, оны ешкім ренжітпейді. Оның рас, е. Сен сахналың адамысың. Сенің жұлдыз болуың керек. Шынымды айтсам, сол туралы ойланып көрдім. Бірақ баяғыда жігер жоқ, сенім жоқ. Қолымнан келе ма, келмей ма? Білмеймін, қорқам. Қорқынышыңды жең? Ана Алматыға хабарласып көрмейсің бе? Мүмкін жұмысы қайта алатын шығар. Бірақ қазір ансамбльде не болып жатқан білмеймін. Жұмыстың кеткелі біраз болды ғой. Бір көмегі тиетін шығар. Хабарлаш. Алмат, кешіріңіз. Мен Алматпен сөйлесейін деп едім, ол шығып кетті ме? Кешіріңіз. Рауза? Қалың қалай? Жақсы. Сенің жағдайың мәз емес сияқты. Қазір мен. Ансамбльдің директоры сенсің бе? Иә. Несіне таң қаласың? Сабина. Иә. Не керек? Маған жұмыс керек еді. Сендерде орын бар ма? Қайта ән айтайын деп бедің? Иә. Ол жастан кеттім деп ойламайсың ба?
Өмір не деген ғажап. Бәрін өз орнына қойды. Кезінде керілген Рауза қазір менің алдыма келіп басын иіп тұр. Мен болсам оны директор болып қарсы алып тұрмын. Саған жұмыс жоқ, Рауза. Рауза, екеуміздің соңғы кездесуімізден кейін мен аяққа әрең тұрдым. Сен маған сенбейсің, түсінем. Тағы бір мүмкіндік берші. Кешір. Бірақ мен қайтадан тәуекелге барып, сені көтеруге ақша шығара алмаймын. Ескі репертуармен шықсамшы. Қалай шығасың? Ол әндеріңді сенің енді ешкім тыңдамайды. Жарайды. Соңғы үмітім сен едің. Түсіндім. Онда былай келсек. Сен өз ақшаңа композитор жалдап, жаңа хит шығар. Мүмкін сонда мен ойланып көрем. Рауза апай, сәлеметсіз бе? Маған уақытыңыз бөле аласыз ба? Иә, кел. Апай, мынау сіздің марқұм жолдасыңыздың заттары. Оны қайдан алдың? Ескі заттардың арасынан. Біз қазір сіздер тұрған пәтерде тұрамыз ғой. Жарайды, рахмет саған. Сау болыңыз апай. Жазыпсың ғой. Ассалаумағалейкум. Келуіңмен. Рахмет. Қалай, аман есен жеттің ба? Жақсы, бәрі дұрыс. Шаршама жеттің ба? Дұрыс бәрі. Қаланы бір айланып шықтым. Өзгеріпті, әдемілепті. Әрине, жылдан жылға өзгереді, көркейеді. Иә, бірақ мына жер өзгермепті. Дәл сол күйінде екен. Е, өзіңе ұқсаған. Сол қалпында. Өзің де өзгермегенсің. Рахмет. Менің өтінішім не болды? Бірдеңе біле алдың ба?
Я сенің өтінішіңді білдім. Сен кеткеннен кейін күйеуі қайтыс болған. Жағдайлары қиындап кеткен. Қаражат жағынан қиналған. Өкінішке орай өзі де қайтыс болды. Жол апатынан. Артынан бір қызы бар. Есімі Сакура. Меніңше ол сенің қызың. Папа, қайырлы таң. Қайырлы таң, қызым. Таңғасын іштің ба? Иә, тамақтанып отырмын. Жаңа әнің туралы сұрайын деп едім. Білесің ғой, ол анаң үшін. Иә, білем. Ол әнді мамам үшін өте маңызды адам жазған. Студиямен келісіп қойдың ба? Қашан барасың? Иә, бүгін студияға барып жаздырамыз. Сен қашан келесің? Шығамын. Жарайды, жақсы. Сүйдім. Мен де сені сүйдім. Габо, сәлем. Қалайсың? О, Сакура. Жақсы, өзің қалайсың? Жақсы. Қалай? Жазуға дайынсың ба? Әрине дайынмын. Онда мен кеттім. Дайынсың ба? Онда кеттік. Үмітің мен көзілсен, күн